Сәлем, сендермен бірге біз қысқаша шолу арнасы. Бүгін мен Шаолин баласы атты экшн-комедиялық фильм туралы сөйлесетін боламын. Ли Шаолин монастырында оқитын 6 жасар монах. Ол монастырда тұрып, өмір бойы жекпе-жек өнерімен айналысқан. Фильмнің басында Ли монастырға кіреді. Ол өз дағдыларын олармен күресу арқылы көрсетуі керек. Оның өзін босатуына жол бермей, монах оған бүйірден шабуыл жасайды. Шабуыл оны таң қалдырса да, Ли бірден жалтарады. Монах Лиді қабырғаға лақтырып үлгереді, бірақ ол бірден артқа секіріп күресуді жалғастырады. Ол өзінің шеберлігін көрсете отырып, монахқа ауада бірнеше рет соққы береді. Бір сәттен кейін Ли оны өрілген бамбук себетімен ұстаған кезде бірінші монах жеңіліске ұшырайды. Осыдан кейін оған қылышпен қаруланған екінші монах шабуыл жасайды. Ли қарсыласын қарусыздандыра алады, оған жеңілісті мойындаудан басқа таңдау қалдырмайды. Содан кейін соңғы монахқа жақындайды. Медитация кезінде де монах Лидің өзіне жақындап келе жатқанын сезеді және Лиді соқыр етіп айнаны пайдаланады. Содан кейін 1 секундтан аз уақыт ішінде бала көтеріліп жерге лақтырылады. Монах соңғы соққымен жеңгелі жатыр, бірақ Ли тайып кетіп, оны кеудесіне теуіп жібереді. Екеуі шайқасады, соңында Ли қайтадан жеңеді. Ол ғибадатханаға тағзым етіп сыртқа шығады, ал қарсыластары оған құрмет белгісі ретінде тағзым етеді. Аға монах Лиге тестте 100-88 ұпай жинағанын айтады. Бұл оның жасындағы студенттердің көпшілігіне қарағанда жақсы. Ли қаладағы жаңа мектепке ауыспақшы. Онда болған кезінде ол 3 адамнан тұратын отбасымен бірге тұрады деп болжануда. Оның әкесі бас монахқа жақын ұлы ғалым. Қоштасқаннан кейін нәресте жаңа адамдармен танысуға қуанышты. Келесі сахнада бізді 15 жасар Фэн, оның мектебіндегі таэквондо клубының жетекшісі таныстырады. Оның 4-ші сынып оқушысы Шан әпкесі бар. Ол әрқашан үлкен ағасын қолдайды және оны жақсы көреді. Таэквондо мектеп клубының менеджері Лан. Ол Фэннің матчтарын талдайды және оған не істей алатыны туралы қысқаша мәлімет береді. Лан да оған ғашық болып көрінеді, бірақ сұрағанда оны жоққа шығарады. Лан оның ағасы әлемдегі ең көп тамақтанғанды ұнататын ашкөз. Олар 4-еуі бір ауданда тұрады және бір-біріне өте жақын. Бір күні түстен кейін Лан әдеттегідей кешегі таэквондо матчын талдайды, ал оның ағасы ютчиптер мен жеңіл тағамдарды жейді. Ағасы мен әпкесінің әкесі доктор Хан есімді ғалым. Олардың анасы бірнеше жыл бұрын қайтыс болды. Содан кейін доктор Хан өз жұмысына толығымен еніп кетті. Ол гангстер тобы қызығушылық танытқан арнайы құрылғыда жұмыс істейді. Дәрігер Хан балаларға қоңырау шалып, олардың жағдайын сұрайды. Лан ашуланады, өйткені оның әкесі олармен ешқашан үйде болмайды. Доктор Хан мүмкіндігінше тезірек оралуға уәде береді және оларға үйге жіберген сыйлық қорабын ашуды айтады. Шын мәнінде, қорапта ол жасаған арнайы құрылғы бар, оны банда аулайды. Олар сөйлесіп жатқанда Ли олардың есігін қағып, оны Лан қабылдайды. Ол оны қарсы алумен айналысады және әкесінің бейне байланыстың екінші жағында ұрланғанын байқамайды. Банданың жетекшісі Ларри доктор Хенді оларға маңызды құрылғыны беремін деп қорқытады. Доктор, екінші жағынан, Хан мұндай құрылғы жоқ деп мәлімдейді. Ол балаларына жасанды интеллектпен анасының дауысымен сөйлесуге мүмкіндік беретін жасанды интеллект технологиясында жұмыс істеді. Көшбасшы оған сенбейді және оны кепілге алады. Қауіпсіздік камерасынан жазбаны тексергеннен кейін ол құрылғыны үйіне әкеліп, балалары алғанын анықтайды. Ларридің 2 адамы, Слоппи және Фист, қандай жағдай болмасын, құрылғыны алуға ерікті болды. Олар оны алғанға дейін доктор Хан кепілге алынады. Мылжың мен жұдырық қуанады, өйткені бұл олардың гангстер ретіндегі алғашқы жұмысы. Олар камуфляж ретінде эксцентрикалық киімге ауысады және Ланның үйінің алдында пайда болады. Слоппи қараңғы түскенде кіруге тырысады, бірақ Фист оларға келесі күні балалар мектепке кеткенше күтуді ұсынады. Осы уақытта Ли жаңа ортаға үйренеді. Ол Ланның теледидардан таэквондо матчын көріп отырғанын көреді және спорттың осы түріне таң қалады. Кейінірек ол күнделікті түнгі медитациямен айналысуға тырысады, ал видео ойын ойнайды. Екеуі де бір-біріне кедергі келтіреді және бірге өмір сүру қиынға соғады. Бірақ көп ұзамай олар бірге бейне ойын ойнайды және осыған байланысты жақындасады. Өз бөлмесінде Лан әкесі жіберген қорапты ашып, ішіндегі панданың кілтін көреді, бірақ ол банда іздеп жүрген флеш дискінің де бар екенін білмейді. Түймені басқан кезде панда жергілікті желіден дауыспен іске қосылатын құпия сөзді сұрайды. Ол жаңа құпия сөз ретінде орнатылатын қандай құпия сөз деп айқайлайды. Оны әрі қарай сынап көргеннен кейін ол панда анасының дауысы бар жасанды интеллект екенін түсінеді.
Келесі күні таңертең Ли және Ланмен бірге өзінің алғашқы мектеп күніне дайындалады. Мылжың мен жұдырық оларды көлігінен бақылап, олар көзден таса болғаннан кейін бірден кіруді жоспарлап отыр. Бірақ дәл осы сәтте Слоупи Ланның сөмкесіне панда салпыншағын іліп қойғанын байқайды. Олар жоспарларын өзгертіп, оны одан ұрлауды шешеді. Мектепке барар жолда Топ Фэн мен оның әпкесі Шаншанмен кездеседі. Лан оны Лимен таныстырады. Олар сөйлесіп жатқанда Слоупи кілттерді тез ұстап алып кетіп қалады. Ли мұны байқап, оған жету үшін жоғары секіріспен бірнеше рет артқа бұрылыс жасайды. Фэнг өзінің шебер күрескер екеніне таң қалды. Екеуі де оны ұрып соғып, панданы алып кетеді, бірақ Слоупи берілмейді. Көп ұзамай балалар оны қоршап алып, жолдан итермес бұрын қоқыс жәшігіне қамайды. Мектепте Ли өзінің монах баласын алғаш көргенде таң қалған сыныптастарымен таныстырылады. Олар оған үйлене аламын ба және кунг-фуды білемін бе деген сұрақтар қояды. Мұғалім оларды тыныштандырады және оның кунг-фу дағдыларын көру үшін спорт зал сабақтарын күтуді сұрайды. Олардың бірінші міндеті 100 метрге жүгіру. Жаттықтырушы Ли 2 айналымды сыныптастары кем дегенде 1 айналымға жетпей жүгіреді. Содан кейін олардан бас тартуды сұрайды. Лидің көптеген мамандықтарының бірі. Ол 100-ден астам жасайды, ал басқа балалар екеуінде жасай алмайды. Барлығы оны жігерлендіреді және мақтайды. Доктор Ханның зертханасына оралғанда, гангстер Ларри оны орындыққа байлап, гольф доптарымен ұрады. Өзін өзі қызықтыру үшін доктор Хан оған жаңа техниканы өз есебінен үйретеді. Түнде панда іздеп үйге кіріп бара жатқан гантерлер болды. Ли оларды көріп қорқыту үшін тұлыптың артына тығылады. Ол жаңадан келген гангстерлерді алаңдатады, бірақ көп ұзамай олар оны көріп күресуге тырысады. Лан төмен түскенде қарақшылар панданы ұстап алып қашып кетеді. Ли оларға не болғанын айтады, бірақ бауырлар оны әзілдеп жатыр деп ойлайды. Келесі көріністе екеуінің зертханада аузында гольф доптары бар. Олар кездейсоқ арнайы құрылғының орнына панда дымқылдатқышын ұрлап кеткен екен. Ларри аталған құрылғыны 3 күннен кейін өз клиенттеріне сатуы керек. Бұл оның шыдамсыздығын тудырады. Ол тапсырманы тезірек орындаймын деп қорқыту үшін гольф ойыншылары сияқты жұдырық пен немқұрайлылықты пайдаланады. Мектептен кейінгі күні Топ Фэнгтің қарсыласымен жекпе-жегін бақылайды. Ю мен Шаншан трибунаның артқы жағындағы 2 ұсқынсыз қыз туралы сөйлеседі. Белгілі болғандай, аталған қыздар ұқыпсыз және маскировкасы нашар. Олар Ланның сөмкесіндегі пандаға қарап, оны алу үшін қолайлы сәтті күтеді. Дәл осы сәтте Ли Фэнгті жекпе-жекке шақырады және бәрі оны көру үшін алға шығады. Олардың артында бұзақылар панданы сөмкеден шығаруға тырысады, бірақ олардың шаштары тұрып қалып, оларға қарсы тұруға мәжбүр етеді. Қарқынды күрес жалғасуда, біз Фэнг пен Лидің шеберлікке тең екенін көреміз. Бұл екі қатысушы бір-бірін ұрудан бас тартқан кезде кенеттен аяқталады. Осы кезде бәрі бұрылып, мектеп оқушыларының көйлектерінде ұқыпсыз көрінеді. Балалар қарақшыларға шабуыл жасайды, бірақ екеуі қызды кепілге алып, пандамен бірге қашып үлгереді. Оқушылар директорға барып, оларды табу үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға уәде беретін полиция шақырады. Ли болған жағдайға өзін кінәлайды, өйткені егер ол Фэнгті жекпе-жекке шақырмаса, Лан алаңдамас еді. Топтың қалған мүшелері оған оны кінәламайтындықтарын айтады. Ларри ақыры панданы алады және компьютерде бағдарламаны ашу үшін оның ішіндегі флеш дискіні пайдаланады. Дегенмен оған кіру үшін құпия сөз қажет. Ларри доктор Ханнан қандай құпия сөз екенін сұрайды, бірақ ол оларға айтудан бас тартады. Бірнеше бағдарламашылар кодты бұзуға тырысады, бірақ бір күндік әрекеттен кейін де олар сәтсіздікке ұшырайды. Фильмнің соңында Ларри есін жоғалта бастайды және психикалық бұзылуларға ұшырайды. Содан кейін ол доктор Ханның телефонындағы Ланның хабарламасын көріп, оны бопсалау үшін пайдалануды шешеді. Лан әкесінен ертең туған күніне келуін өтінді. Ларри доктор Хан ретінде жауап береді және ол уақытында болады деп мәлімдейді. Келесі күні кешке Лан және оның достары оның үйінде туған күніне жиналады. Осы уақытта Фэн, Ю, Ли және Шаншан оған сыйлықтар алу үшін базарға аттанды. Лан әкесінен оның сыртта екендігі туралы хабарлама алады. Алайда ол тексеруге шыққанда оны ұрлап фургонға отырғызады. Сонымен бірге Ли мен Топ оны байқап, велосипедтермен фургонның соңынан ереді. Олар доктор Ханның зертханасына барып, оны іздей бастайды. Ларри мен оның серіктесі күйзеліске ұшырады, өйткені олар кеше мәмілені жабуы керек еді. Процесті жылдамдату үшін Ларри Ланның бетіне пышақ салып, одан пароль туралы сұрайды. Ол өз кезегінде қандай құпия сөз деп сұрайды және бұл бағдарламаны компьютерде ашады. Сыртта бұл жерді Слоупи оның досы күзетеді. Ли мен Фэнг оларға шабуыл жасап көзді ашып жұмғанша нокаутқа жібереді.
Алайда олар көп ұзамай Ларри Брэдлидің оң қолымен соқтығысады. Ол күрескер, сондықтан олар біріккенде де оны жеңу үшін барын салады. Зертхананың ішінде Ларри мен оның серіктесі мәміле жасамақшы, бірақ дәл осы сәтте Ю пайда болып, әпкесі мен әкесін жасырын түрде босатады. Ли оларға көмекке келеді және бандиттермен күресуге көмектеседі. Осы хаостың арасында Ларри флеш дискісі бар чемоданын алып, сыртқа жүгіріп шығады. Оны доктор Хан, Ю және Лан тоқтатады. Олар оны ұрады. Осы уақытта Ли Брэдлимен күресу үшін Финкке қайта қосылады. Бастапқыда олар қарсылық көрсетеді, бірақ соңында оны жеңе алады. Соңғы сәтте полиция оқиға орнына келіп күнді құтқарады. Соңғы көріністе біз мектеп директоры Ли мен Юды батылдығы үшін қалай марапаттайтынын көреміз. Осы сияқты басқа бейнелерге жазылыңыз, хабарландыруларды қосыңыз және арнаға көмектесу үшін лайк қалдырыңыз. Көргеніңіз үшін рахмет.